Selam алейкум достар, бұл Crimea Vox. Келіңіз, лаф етейік. Киевде шыған Қырым татарларынан бағлы аңги хаберлер бар. Бар ма асылында? Эбет, эмде баяғы. Вы заметили, Литва ваш адвокат номер один. Да, это правда. Меджлис темсилчisi Литванияда депутат олмақ істей сөз Адас Якубаускы сақындақ кеті. Милли әрекетінен мерақланған яда оғырашқан адамлар Адас бейіні яқшы біле. О сабық құрылтайының азасы чоқ сене девамында Литванияда меджлис темсилчисыдыр ве айны заманда бүтін дүния Қырым татар конгрессінен берабер Литвания президентінден Қырым платформасында темсилчілікні япа. Адас бейге Литвания ватандашлары октябрьдің 27-сіне же рей бере білелер. О аляда бұл девлетті яшаған Қырым татарлардан ең белі ве сайылған аға оларақ көріне. Башқа адамлар бар ма, жоқ ма, бұны араштырмадық. Барса бізге ве шақсен маңа язын мен мемнуниет еле олар ақында айры яйын япаджам. Адас Якубаускасқа Рифат Чубаров айрыджа қол тұтты. Башқа межлис азаларынан бұны көрмедім. Белкім қол Адас бейнің ғалибесінден сон берілежек. Парламент Естонії визнав депортацію кримських татар геноцидом. Эстония парламенті 1944 сенесі майыс 18-де СССР режимі тарафындан епілған Қырым татар халқының сүргінлігіні геноцид оларақ таныды. Бұнда бұйық иш Тамила Ташева веонын Украина президенті темсілчілігі етті. Айны вақтында Киевде дегілде Алманиядан Элвис Чолпық сүргін танылмасы үшін әрекетлеріні кечірмеге девам ете. Такое було б, я б точно зробив дуже погані речі. Украина милли мудафа Назиры Рустем Умеров Қырымсыз ве Донбассыз Украинаны НАТОда кормей ве бұл бізлер үшін ең гүзел сигналдыр. Яқында Радио Свобода журналісті Умеровға бойле суаль берділер. Дуже багато розмов триває про те, що, можливо, Україні запропонують членство в НАТО в обмін на території. Ви таке чули? Чи тут взагалі це такого піднімалося? не чув. Ні, такое було б, я б точно зробив дуже погані речі. Гузель Ильхам берджу жевап. Я не вақыт Рустем Умеровке бізім сияси органларымыздан қол берілежек. Я она неге қол тұтмақ керек ки. Бағыңыз, Украинская правданың әкі мақалесі чықты. Хаос назирлігі сәрлевасынен ве назирге еді суаль сәрлевасынен. Анда Рустем Умеровның ішіне Украина жематчылары суаллер береді. Эм оңа, эм де оның иш тарзларына. Я не үшін межлис азалары оңа дестек яда қол тұтмақ кереклер сорасаңыз, бір. Оны Мустафа Джемилев преемник оларақ адландырды. Хто з молодого покоління, на вашу думку, пане Мустафа, може згодом стати лідером кримських татар? Чи бачите ви таких зараз? Я бы не хотел называть имена, чтобы не сглазить. Но вот сейчас у нас очень перспективный такой политик. Он сейчас народный депутат Украины, Рустем Умеров. Уважаемый очень нашими соотечественниками, очень грамотный, очень толковый. Екінші, оны тайын еткен вақтында Меджлис президиумы бұны тамамен қол тұтты ве деділер ки, Рустем Умеров 2014 сенесінің февраль айындан башлап, ватаны Қырым Русей стилясында олған асыл Қырым татар халқының векіллерінден бірідір. О, Қырым татар халқының сүргінлік ерлерінде доғды, ама оз доғмыш Қырмында осып, али білге алып, мұстақил Украин девлетінің шарайтынде çalışып башлады. Рустем Умеровның зенат ве сияси фалиетінің бүтін басамақлары ве муафақиятлі нәтижелері, оның инсани хусусиетлері ве оларының ортақ принциплері бізге яқын. Украина президенті Владимир Зеленскийдің теклифіні дестеклегенімізні білдірмеге ве Украина халық депутатларından ona рей бермеге чағырмаға істейміз. Ләкин шымды нерде қол тұтып? Жоқ ма? Достар, белкім сіз меннен разы олмайжақсыз дерсіз муслим межлис азалары оның постлары түбінде юзлернен лайк қойғанлардар, репостлар еткенлердір. Ве көз-көзге Украин сәсетчілерге Рустем бейнің музбет тарафлары ақында айтқанлардыр. Бекім, бұ да ола біле. Демек, афу сұрайым, ағалар. Бізлер ади халық, бұ бұйық сәсетте асла бір шей
anlamayımızdır. Більш такі провідні, активні члени кримсько-татарської діаспори, вони задля того, щоб подивитися на власні очі, як зараз в Україні. Türkiye diasporası Kiev'ge keldi. Nihayet Cenk'nin 3. yılına. Ukrayna'ya destek olmak, buradaki Kırım Tatarlarına, Kırım Tatar Milli Meclisi'ne destek olmak için gelmeye kendimize görev bildik. Aslında biraz geciktik. Onlardan kelmesi için meclis azası Gayana Yüksel her şey yaptı. Sonki vaxtları o Türkiye'de yaşap anda kadınlar teşkilatını da kurdu ve bu ayları Türkiye diasporasının beraber Uzbekistan'a da ketken edi. Elbette bizim vatandaşlarımızga. Kim bile belki onlar da bir kun Ukrayna'ga kelip milletimizge destek gösterirler. Dua etemiz. Fakat ne vakit endi Uzbekistan'da ve Türkiye'de yaşayan bizim milletimiz Ukrayna'ga yaşamak, kaytmak için gelecek büyük sual ve anda da kaç meclis azası bunu teklif etmek için ketmek gerek. Bu da belli değil. Sualler hala da var ve onlar çok. Lakin bizler haberlerini öğrenmege ve merakımızı yok etmemek için her şey yapamız. Görüşkence.